Алмаймын, бәке, өтініш. Жоқ, онда мен кірмеймін. Ренжімеңіз. Жоқ. Басшы құрам шықсын онда. Телефоныңызды қалдырып Жоқ, жоқ, кіреміз, қалдырмаймын, иә? қалдырмаймын. Бәке, Болмаса осы жерге шықсын. Телефонмен кіргізе алмаймын. Жоқ, мен негізсіз шақыр, бана негізсіз шақырдыңыз. Бастыққа кіреміз ішке, Негізсіз бәке. шақырдыңыз. 10 минут сұхбат жүргізеді, содан кейін шығады. Жоқ, Телефоныңызды мен қалдырсаңыз, 10 минут кіргіземін. емес, мен қайдан білемін, сіздер маған қағаз берген жоқсыздар. Ешнәрсе берген Енді кірейік жоқсыздар. те, ішке шақырған Жоқ, адамды не себепті кіреміз. кіруім керек мен? Телефоныңызды қалдырыңыз да. Жоқ, не үшін қалдырамын мен? Жоқ, болмағанда мен бұл жерге хат ешнәрсе бермей шақырдыңыз ғой сіз мені. Енді сізбен сұхбат жүргізетін адам іште Жоқ, отыр. онда кірмеймін мен. Бәке, тұр, тұрыңызшы, тұрыңызшы. Кірмеймін, сұхбат керек емес ол. Мен өзі шықсын сұхбат жүргізетін болса. Мына фронт офиске шықсын. Ішке кіреміз. Жоқ, ішке Мына кірмеймін. жаба есікті. Бәке, жүріңіз, телефоныңызды Ішке қалдырыңыз. кірмеймін деп жатыр. Жоқ, жоқ, кірмеймін ішке. Енді сонша жерден келген екен, жүрсеңізші, басшы Жоқ, құрамға жүрсеңші кіріп, болғанда сұхбат кірмеймін мен басшы құрамға, кірмеймін мен, сенбеймін басшы құрамға. жүргізіп. Неге сенбейсіз? Сенбеймін, себебі мынау өзі шықпай жатыр, менімен сөйлеспей жатыр Неге, өзі. неге сенбей, неге сенімсіз білдіріп отырсыз? Неге мен сенімсіздік білдіруім керек? Мен Не ол кісіні үшін танымаймын да, маған бірінші хат берген жоқ. Енді танымасаңыз, танысады ғой қазір кіргеннен кейін. Мен де сізге көрсеттім, қызмет куәлігін көрсеттім, таныстырдым, жағдайды айттым. Жоқ, маған- Осы жерге түсіністік келдік. Маған Енді не үшін- келіп тұрған екен, 2 метр қалған кезде неғып бүйтіп отырсыз, бәке? Жоқ, 2 метр қалған кезде болғанда. Телефоныңызды қалыңыз да. Жоқ, Ішке кіріңіз. келсін, мен шықсын мына жерге. Сізде бір телефонға фиксация жасайтындай ешқандай сізде қысым жоқ. Жоқ, жоқ, қысым болып тұр қазір. Сіз мені есіктің алдына Жоқ, шығармай тұрсыз. Телефон қолдануға тыйым Сіз есіктің салынған. алдына шығармай тұрсыз қазір. Мені. Мен Енді шығайын ішке ары қарай. кіреміз деп кіргіздім ғой сізді. Жоқ, мен шығайын ары қарай, есікті шығайын. Жоқ, ішке кірейік. Ішке кірмеймін мен, сразу айтайын. Ішке кірмеймін. Сіз мені еркімнен тыс қазір мені зорлап тұрсыз. Мен сізді зорлап Жоқ, тұрмын. еркіңізден тыс айтып тұрмын мен сізге, еркіңізден тыс. Бірақ ертең бекерге өздеріңізге не болады? Алло. Дұрыс емес тірлік болады. Ау. Еркімнен тыс қазір, еркімнен тыс жасап жатсыз. Сен попозже перезвоню. Мен шыға берейін я. Лера, тұра тұрсың. Попозже перезвоню. Мен қазір машинаға барам. Мынаны қуаттаймын қазір. Же, неге заңсыз әрекеттер жасап жатсыздар сіздер? А? Қазір шығады, фронт офиске кіре берсіңіз. Қазір мен машинада отырамын. Фронт офиске жүрсеңіз, істеу керек. Машинада отырамын. Ішке кірмей ақ қой, фронт офиске. Жоқ, келді деген кезде барамын мен, машинада отырамын. Фронт офиске келсеңіз, отыра берсіз, сервис шығады. Телефон зарядтайтын бар ма ол жерде? Табылады. Қандай зарядка? iPhone. Басқа балдар да. Жоқ, бар шығар емес. Егер жоқ болса, мен телефонда зарядтай берейін мына телефон. Номеріңізді 701 701 242 ал 242 68 95. 68 95. Иә.